Бірер сағат бұрын Израиль авиациясы Газа секторындағы ең биік ғимараттардың бірі 15 қабаттық үйді жойды. Мұнда ондаған пәтер, кеңселер мен сауда орындары орналасқан болатын. Палестина астанасының солтүстік батысындағы бұл нысан италиялық орталық ретінде танымал. Израильдік әскерилер тұрғындарды шабуыл туралы алдын ала хабардар еткен. Десе де 20-ға тарта адам жарақат алған. Әуелде израильдіктер Газадағы 12 қабаттық тұрғын үйге, ал Рафаха қаласында 7 қабаттық сауда орталығына бомба лақтырған еді.